Мәңгілік ала оты маздап тұр, ешқашан өшкен емес. Майданнан қайтпаған қаһармандарға құрмет ретінде жағылған от кейінгі ұрпаққа соғыстың құрбандарын еске салады. Ауру сырқау меңдеп төрт қабырғаны қорғаныш қылған қариялар жылына бір мәрте 9 мамыр күні екі аяққа күштерін жиып мәңгілік ала қасына жетеді. Бүгінде балалары немерелерінің демеуімен ардагерлер жеңістің 70-ші жылын көппен бірге атап өту үшін алаңға келді. Ардагер аталарымыздың қатары сиреп барады. Ұлы жеңістің 65 жылдығын Ақтөбеде 387 майдангер тойласа, бүгінгі жиынға 165-і ғана жетіп отыр. Солардың бірі Жұмай Әлішев, жасы 93-ке келген қария, бірінші Украина майданында соғысқан. Бастан түбеден екі рет жарақаттандым. Содан Курскіде барып түстік, үшінші жарақаттанды. Сол Курскіден бастап Латвия, Литва, Эстония, Беларусь, Украина, поляктың астанасы, чехтың астанасы, сонменен Германияның несіне келдік, Гортына. Құрметті орынға жайғасқан ақжаулықты аналар мен ақсақалды аталардың көбі еңбек майданына қатысушылар. 70 жылдан астан бұрынғы соғыс балалары бүгінгі күнге шүкіршілік айтады. Жасым 6-да, вот мында қалада күнелту, күнгөру қиын болды. Соғыз жүріп атыр. Біздер ешқандай балалық шақты, еркелікті көрген жоқпыз. Оқуды бірек жылдай соң оқыдық. Ал енді соғыстың уақытында әйтеуір жас шешеміздің арқасында өзіміздің тұрмысымызбен соғыста әйтеуір өткеріп, сол оқуға да бітіріп, школға барып, әйтеу жаңалай ақ жалпы болса да, соған шыдадық. Ұлы Отан соғысына қатысқан 35 миллион адамның 1 миллион астамы қазақстандықтар. Ақтөбе облысы 122423 ер азаматты соғысқа аттандырды. 36 мыңнан астам ол елге қайтып оралған жоқ. Ақтөбеден 35 кеңес одағының батыры шықты. 9 адам даңқ орденінің толық кавалері. 15 мың жауынгер соғыс ордендерін алған. Қала басшылары мен тұрғындар бүгін олардың ерлігіне тағзым етіп, алау маңына гүл шоқтарын қойды. Батыр қалалар құрметіне қойылған тақталарда қалампыр гүлге толды. Қариялар, атаналар, ағапалар, балалар алау маңынан көпке шейін тараған жоқ. Айта кетейік, даңқ мемориалы биыл жеңістің 70 жылдығына орай қайта жарақтандырылды. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.